Ассаламу алейкум, барша Қазспорт арнасын көрермендері, барша футбол сүйер жанкүйерлер. Қазспорт арнасының эфирінде Олимпиад футболдан Қазақстан чемпионатының 6-шы туры орталық матч Қостанай қаласындағы Тобыл Арена стадионында Тобыл және Қайрат футбол клубтары арасындағы ойынды тамашалаймыз. Тобыл командасы биылғы маусымда ешкімнен жеңілмей және ешқандай командаға гол соққызбай маусымда әдемі бастаған еді. Бірақ ол статистика, ол керемет көрсеткіш 5-ші турда өзгерді. Яғни Ордабасымен болған ойында Тобыл 1-3 есебімен жеңіліп қалды. Привычно видеть его на играх такого. Опа, удар и гол! Канте открылся. И как так получилось-то? Он буквально один находился в этом районе. Отличная подача. Там долго не могли разобраться игроки Тобола, кто должен сыграть. По-моему, Канте выпрыгнул вообще один. Мы сейчас посмотрим повтор. Как же похож форма Мокина на форму ЦСКА. Вот она, подача, да, и... Ну а кто с Канте персонально-то работал? Он напрыгнул на Асхата Табергена. Да нет, даже не на Табергена напрыгивал-то. Вообще просто никого не оказалось рядом с ним. Кто с Канте был? Я не знаю, Томашевич или... Вот с этого ракурса-то и не понять. Бораншиев. Тура, топ алдына келген еді ғой. Офсайд жоқ. Қайшылап тұрып тепті, бірақ доп ембеді. Некоторые, ну, не то чтобы нововведение, не то чтобы... Это какое-то открытие, но все-таки Пауло в этот момент играет на правом краю. До этого же Лединова мы видели именно на этом фланге. Но пока Сергеев будет смещаться, он играет направо. И удар должен быть 1-1. Это... Зоран Тошич, но, видимо, флажок лайнсмена был поднят в этот момент. Неужели Сергеев и Тошич, имея такое количество времени, ошиблись с офсайдом? Нам нужно смотреть повтор, а не за реакцией Зорана Тошича. Очень интересно понять, что только что произошло. Потому что с ракурса, с которого мы наблюдали, крайне сложно было понять все. Вот он момент. Даже не Тошич, а Игорь Сергеев. Это Виктор Васин. Вот так, пожалуйста, на шажок остался позади него. И да, не Тошич с Сергеевым здесь ошиблись. А вот именно Виктор Васин считал ситуацию очень грамотно. И нужно смотреть, опять же, ВАР сейчас будет использован. И у нас сегодня, кстати говоря, видеопомощник рефери — это Игорь Чесноков. Бұл жерде 24-ші нөмірдегі Бағдат Қайыров. Және оң қанатпен пас ортаға берсе болады топты. Әлі де шабуыл жалғасуда. Пенальти. Командаластарының дәл ашылғанын күтті. Және Хосе Канте дөрек ойнаған екен. Сонымен... Ал бұл жерде қазір тағы бергеннің тепкен добын Усименко қайтарды. Жас қақпашы пенальтиді. Пенальтиден гол соғуға мүмкіндік бермеді. Ал мына жерде пенальтиді қайтарған Усименко. Қазір көрейік, әуелете пас асырылды және өте қауіпті сәт. Және есеп 1-1. Қадірменді көрермен, доп бұл жерде қақпаның төбесіне түсті ме десек, доп қақпаға енген екен, теңестірді. Ешқандай офсайд жоқ және гол соққан әуе королі Сергей Малый. Әуе королі әуедегі допты әуелете асырылған пасты әдемі голға айналдыралды. Тура 9-дыққа қарай баспен сүңгітіп жіберді міне.
Джайдан Джай Сергей Малый әуе король емес. Тура бірінші таймның аяқтылар тұсында есеп бірде бірге теңесті. Өте қауіпті сәт. 20 минут бар матчтың аяқталуына. Және гол! Тошич есеп 2-1. Қандай керемет орындау, қандай тамаша соққы. Тобыл командасы есепте алға шықты. Зоран Тошичтің керемет гола. Қолмен қойғандай мына жерде қараңызшы. Қандай керемет шеберлік, қандай керемет техника. Зоран Тошич, бұл маусымдағы Зоранның үшінші голы. Тошич Қызылжарға және Тұранға гол соққан, ал бұл жолы Қайрат қақпасынан саңылау тапты. Мінекей бұл футболшыны кім енді 35-ке кеп қалған деп айтады. Бұл футболшыны кім ардагер ойыншы дейді. Осындай керемет соққысынан кейін, әдемі ойыннан кейін сөз жоқ. Есеп міне 2-1. Малый баспен. Үсенов. Үсенов. Жақсы пас. Жо Пауло! Қандай мүмкінді. Қайрат есеп теңестіруге азғана қалған еді. Жо Пауло. Рикардо Алвеш стандарт орындайды. Тіпті Усименко қақпашын өзі келіп алған екен осында. Сонымен барлығы реттелді. Ал енді пас асыра беруге болады. Әуелете доп асырылды. И гол! Және гол! Есеп қадірменді көрермендер. 2-2. Қайрат таразы басын теңестірді міне. Тура ойының аяқталуына аздаған секундтар қалғанда стандарттан гол, есеп 2-2. Ал енді Рубен Бриджидо бағанағы гол соққанда бұндай болмайтын еді. Тепті аспанға. Енді 2 ұпай сол кетті аспанға. Доппен бірге ұста тұрған 3 ұпай еді. Ой, это автогол, это срезка от Владислава Васильева. На 99-й минуте, только вдумайтесь. Ненужный абсолютно фол вот здесь на фланге был в исполнении защитников Тобола. И правда, кустанайцы упустили несколько моментов. Не только с участием Бриджиту, там еще выпады были. И Сергеев не попадал по воротам. И Айбаржак Сылыков там подзатянул в одном из моментов. Ну а тут Саисид Ахмед, что это не его гол. Это Владислав Васильев поражает собственный. И счет становится 2-2. Вот вам и центральная игра тура. О чем Кучин сейчас беседует, интересно? Мне солдами ноль Андрат Газар. Фол, может быть, в атаке, в исполнении игроков Кайрата. Сомневаюсь, честно признаться. Да, и гол защитный. И это последнее действие, которое случилось в этой игре. 2-2. Фантастическая развязка в игре между Тоболом и Кайратом в рамках 6-го тура.